Баршаңызға қайырлы күн, құрметті менің көрермендерім. Бүгін істеймен өте дәмді және де өте-өте қытырлақ болып шығатын вафлидің рецептімен бөлісетін боламын. Маған осы рецептпен жасаған ұнайды, себебі құрамы өте азықтардан тұрса да вафли көп мөлшерде шығады. Осы рецептпен жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Ең алдымен қантымызға бөлме температурасындағы сары майымызды қосып, қант пен сары май біріккенше бір кішкене араластырып аламыз. Міне осы араластырып алдық, енді видеодағыдай жұмыртқамызды бір-бірден қосып араластыратын боламыз. Араластырып алдық, енді ұнымызды бірден барлығын салып жіберіп араластырамыз. Міне осымен біздің массамыз дайын болды. Вафельницаны қыздырып аламыз. Қызған соң біраз қасықтан салып, қақпағын жауып, дайын болғанша қызартып пісіріп аламыз. Піскен соң бірден алып, өз қалаған формамызға келтіріп ораймыз. Мен екі түрлі формада жасадым. Вафлилар өте тез піседі және қытырлақ күшті болады. Осы мен рецептімен жасап көріңіздер. Осы рецептпен жасасаңыздар, сізге 40 штук вафли шығатын болады. Вафлиға қажетті заттардың құрамы мен мөлшерін толықтай описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Достар, егер де менің видеоларымды ұнайтын болса, міндетті түрде лайк басып қойды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен Айзат. Достар, менің каналымнан әртүрлі тағамдардың, тәттілердің рецептерін таба аласыздар. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Алда әлі де жақсы рецептер салатын боламын. Видеоны көріп қарағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше аман есен сау болыңыздар.